Урал жастары ерекше акция бастады. Қалалық жастар ресурстық орталығы өзгеде өмір сыйлатты донорлық шараға бастамашы болып, егісті челлендж ретінде жалғады. Қазір таңда бұл бастаманы облыс орталығындағы іргелі білім ордалары қызу қолдап жатыр. Ұстаздар қауымы қан тапсыру орталығына лек-легімен келуде. Қан тапсыру арқылы жақсылық жасау идеясын қалалық жастар ресурстық орталығы жастарының жүзеге асырып жүргеніне бірнеше жыл болды. Биылда ұжымның тең жартысы игі іске атсалысқан. Қалалық жастар ресурстық орталығында 21 маман жұмыс жасайды. Соның 12-сі жарамды болып, күні кеше қан тапсырған болатынбыз. Бір жанның аман алып қолуға үлесімізді тегіз алсақ, септігімізді тегіз алсақ, енді жалпы адамзат үшін одан асқан бақыт жоқ қой. Егер де адам бір адамның өмірін алып қолатын болса, онда бүткіл ғаламды аман алып қалғанмен тең деген хадис бар. Соны ұстана отырып біздер осындай бір қадамға барып отырмыз. Бұл үлкен челленджге айналып отыр, бүгін байқап отырсыздар. Жастар акцияны челлендж форматында жалғастыруды жөн деп тауыпты. Осылайша келесі кезекті қазиету ғылыми білім кешенінің ұжымына жолдаған. Білім ордасының ұстаздары ұсыныстық қызу қолдап, қан тапсыру орталығына келді. Оларда игі іс аяқсыз қалмау үшін әріптестеріне үндеу тастауда. Дәл осы мен донорман акциясын осынау біздің өңіріміздегі бірде 4 жоғары оқу орны бар. Оның бірі біздер кайызды болсақ, осы мен донорман челленджін, яғни акциясын Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетіне, Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық технологиялық университетіне, және де Батыс Қазақстан инженерлік технологиялық университетіне жолдағымыз келіп отыр. Және де дәл сол университеттер бізді қолдайды деген сенімдеміз. Қан тапсырар алдында ұстаздарға дәрігерлер кеңес беріп, дене қызуымен қан қысымын тексерді. Айта кетерлігі, бұл күні қазиету ғылыми білім кешенінің 50-ден астам ұстазы акцияға атсалысты. Аяужан Кереева, Алтынбек Тыншықалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.